Кезінде кеңес үкіметі Семей өңірінде 40 жыл бойы 500-ге жуық сынақ өткізген. Салдарынан 1,5 миллион адам зардап шекті. Семей полигонының жабылғанына биыл 30 жыл толды. Осыған орай облыстық архивте жиын өтті. Шараға ядролық сынақтарды өз көзімен көрген жандар қатысып, естеліктерімен бөлісті. Внимание, внимание! Ура, испытание! Енді мен мектепке бармаймын. Атом бомбаларының тоқтаусыз жарылысы қарапайым халықтың жаппай қырылуы. Соңғысын Семейдегі сынаққа басшылық еткен әскерилер 40 жыл бойы мойындаған жоқ. Радиация әсерінен жұртшылық түрлі ауруға шалдығып жатса да қаға жүзінде бәрін басқаша жазып көрсетті. Ал облыс орталығынан жіберілген дәрі-дәрмек ауруханаларға емес, әскери штатқа жеткізілген. Сынақтар 60 жылға дейін ашық. Сынақтар содан кейін 63 жылы бүкіл дүниежүзі бәрі қол қойып, сол жер астында сынақтар өткізе бастады. Ашық аспан астында жүргізілген сынақтың салдарынан алғашқы жылдарақ 500 мыңнан астам адам зардап шекті. Статистика осымен тоқтап қалған жоқ. Жыл сайын ауруға ұшырағандар саны еселеп өсе берді. 73-ші жылы жарылыс алаңына әскер қатарына алынған 1000-нан астам солтүстік қазақстандық жігіт жіберіледі. Басым бөлігі 18 жасқа енді ғана толғандар. Арасында әжелесіміз Асқар Мусин де болыпты. Екі сөткі жұрт бар, оңында Барнауылды басып, Новосибирді басып, Семейге барып түстік. Семейге барып, Семейден әрі табыр сөткі, жарт сөткі жұрт. Конечно, станция дейді, оқыт сол жеге барып түстік. Қуандық қой. Сонан кейінгі жігіттер, сол жетті қапқан жігітті біздің алды. Қуанбаңдар, жылаңдар дейді, жаман жерге кеп түстіңдер дейді. Біздің алдымызда бір жылы жыл жетіп кететін жігіттер сондайды. Көп ұзамай жас жігіттер атомдық сынақ жүргізіліп жатқан аумаққа жеткізіледі. Машинамен 30 шақты кісі бара жатырмыз. Ашық машина. Балапан деген жерге келген кезде бір табын жылқыш жатыр. Терілері түсіп атырайып неткен, нетіп қалған, үйіп қалған терілер. Сосын лейтенанттан сұрағымыз, лейтенант сопровождать етіп келген. Ол лейтенант айтты, это вам не знать, не надо. Это секретный, ничего. Больше ничего айтқан жоқ. Асқар Мусин Семей полигонда 2 жыл борышын өтеген. Осы уақыт аралығында туған туыстарына бірде бір рет сағыныш хатын жаза алмапты. Себебі мемлекеттік құпияны сақтау керек. Сақтамағандарды қатаң жаза күткен. Зіреп болған уақытта бізді казармадан шығарады, строй сетіп қоямыз. Зіреп өткеннен кейін қызметіміз. Стройда тұрғанда көбі нетеді. Мұрнымыздан қан ағады, қойып-қойып қан ағады. Қан ағам нетеді, есің жияды, кейбіреулер әртүрлі организмдер. Жаспыз енді сонша нетпейді. Қан ағым неткен есімізден деп асқан кезде санчасқа апарады, санчасқа апарып, солының ішіне удар дейді. Какой солының ішіне удар апрелінді? Қандай ма солының ішіне ударлар жазға тұр. Солының ішіне удар дейді де таблетка береді. 90 жылдардың басында кеңес үкіметі қолдырап еліміз егемендігін алды. Ұзақ жылға созылған азаптың нүктесі 1991 жылы қойылды. Нұрсұлтан Назарбаев Семей полигон жабу туралы жарлыққа қол қояды. Осылайша Қазақстан мемлекеттер арасында өз еркімен алғаш болып ядролық қарудан бас тартты. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.